Бұрынғы елін 33 жерден пышақта бөлдірген экс-шенеунік Бауыржан Хайруллинге қатысты сот процесі басталды. Марқұмның туыстары айыпты заң аясында әділ жазасын алса дейді. Естеріңізге сала кетеміз, қайғылы оқиға биыл 19 сәуір күні болған еді. Толығырақ алдағы сюжетте. Аса қатыгездікпен өлтірген келіншектің туыстары әділдік сұрайды. Яғни бұл іске айыпты деп танылған күдіктіге марқұмның туыстары өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын дейді. Марқұм Айнагүлдің анасы Кәкима Қажыпанова қанды оқиғаның дүйсенбі күні болғанын еске алды. Ол бауыр еті баласын айуандықпен өлтірген күдікті не өлімге кесіліп, не қалған өмірін тарқапаста өткізуі керек дейді. Біздің бұрынғы өміріміз, бұрынғы қадамы сияқты өміріміз бәрі жоқ та, біз тек жер басып жүрміз. Мен мысалы шыбын өлтіреді екем тек қана. Үйдің ішінде ызыңдап мазаңдалғасын, тамағыңды үйіңді бүлдіретін болғасын. Басқа тышқанды да өлтіре алмаймын. Мен көп адам солай деп ойлаймын. Ал енді шыбын құрлы көрмей, тірі адамды, екі баласының анасын, өзінің де ата-анасы бар, бізде мына ата-ананы өйстіп жылатып қойған. Мен қазақтың бұрынғы салтымен өлімге өлім, қанға қан, смерть за кровь, қанға қан, жанға жан деген сұрар едім. Өлім жазасын сұрар едім. Марқұмның туыстары бұрынғы күйеу балаларының қыздарына көрсетпеген қорлығы жоқ екенін айтады. Әйелін ұрып-соғуды әдетке айналдырған жігіттің оны өлтіруге дайындықпен келгеніне күмәнданбайды. Айыпталушының үстіне бүгінде адам өлтіру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Ал Бауыржан Хайруллин өзінің қанды қол әрекетін толықтай мойнына алмапты. Вытащив из кармана пиджака нож. Күдікті әйелінің жұмысының алдына келіп, оны кездесуге шақырған. Ол қаруды қалтасына жасырған. Әңгіме барысында айыпты айналасында ешкімнің жоқ екеніне көзді жеткізген соң пышақтаған. Марқұм оған қарсылық білдіріп, пышақты қолымен ұстап қалуға тырысқанымен еш көмек болмаған. Ол бұрынғы әйелінің өлгеніне көзін жеткізген соң ғана жарақат салуды тоқтатқан. Қазір марқұмның ұлы мен қызы Айнагүлдің ағасының қамқорлығында сот процесі 90-ның 2-сі күні жалғасады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.